иесіне қайтар. Егер Расул кешірім сұрады, ер тұрманыңыздың құнын төлейді. Жолың болсын. Мен мұнда бірнеше күн боламын. Неменеге? Қасқыратпақсың ба? Сен бұл іске араласпа. Оныңдан өз достарымен араларыңды жөндеп ал. Полицияны бекер аттым. Енді үлкен шу болатын болды. Абай. Дәлелге сенбеймін. Өзің ойлашы. Тауға келгенде полиция неге жүр? Жеке, ақырын. Шыда, шыда. Өткендегі былықтарыңды ұмыттыңдар ма? Мұнан істеген батшығарлар әлгі сенің достарың емес пе? Білесі ғой, дәлелден бәрі шығады. Ана әкесі де қатқан қара қырсық. Сіздің үндемеуге құқыңыз бар. Істің ақ қарасын бөлімшеде анықтаймыз. Отырғыз. Аға, менің кінәм жоқ деймін, аға. Аға, менің кінәм жоқ, аға.
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Капитан Оспанов, кіруге рұқсат па? Тыныштық па? Балаңыз Жасар туралы бірер сұрақтарым бар еді. Жасар? Оған не болды? Сабыр етіңіз, кіріп сөйлессек. Келіңіз, кіріңіз. Рахмет. Жоғары шығыңыз. Рахмет. Менің балам қайда? Оған не болды өзі? Балаңыз полиция бөлімшесінде. Не үшін оны кеше ғана босатқан жоқсыздар ма? Бұл басқа мәселе. Бұл қандай мәселе? Күйеуіңіз қайда? Тауға кеткен. Соңғы рет оны қашан көрдіңіз? Алдыңғы күні таңертең көрдім. Оны не үшін сұрап тұрсыз? Менің балам қайда? Соңғы рет күйеуіңізбен қашан сөйлестіңіз? Ол кеткелі хабарласқан жоқпын онымен. Неге? Тауда байланыс болмағандықтан хабарласа алмадым. Біз кеше күйеуіңіздің көлігін үйдің жанындағы көлік тұрағынан таптық. Ол сонда қайда кетті? Өкінішке орай күйеуіңіздің өліміне қатысы бар болуы мүмкін. Ал балаңыз? Иә, балама не болды? Күдікті ретінде қамауда. Сізге не болды, Сымбат? Сымбат! Өзіңдес. Жақсы. Өзің қалайсың. Жақсы. Ақшаң қашан қайтарасың? Жас, біз келісіп өтіп қойдық. Сен не? Бізді ақымақ деп ойлайсың ба? Жоқ. А? Жоқ. Жас. Дұрсап сөйлесекші, өттім. Әңгіме бітті. Енді осылай сөйлесетін боламыз. Кілт қайда? Қандай кілт? Пәтердің кілті. Сіз менде ешқандай пәтер жоқ. Солай ма? Сіз өттім ана ағамның үйінше. Тоқта, қарызды қашан қайтарасың? Сол кезде кілт аласың. Түсіндің ба деймей саған? Түсіндің ба деймей саған? Иә. Өркен тауға неге баратынын айтты ма? Оны сұрамадым. Бірақ... дәлел шақырды деген естідім. Өркенге соңғы рет қоңырау қашан шалдыңыз? Кеше. Түнгі 11-лер шамасында. Не мақсатпен? Тауда қалған мылтығымды алып келем деген. Соны сұрайын дедім.
Сөйлестіңіз бі? Көтермет тұтқан. Қалдырып кеткен мылтығыңызды дәлелгенеге алып келдіп айтпадыңыз? Мен оның тауға баратын білгем жоқ. Білсем айтатын едім. Мылтықты тауға неге апардыңыз? Неге қалдырып кеттіңіз? Былай ғой, капитан. Шынымды айтайын. Негіз бар ғой, мен мылтық деген бойынша әуестігім жоқ, рас айтам. Тауға шығатын болсын, ала салдым. Онымыздың сонымен тіріп шыққанда атқан жоқпыз. Сенесің? Ақыр аяғы. Пью. Ұмытып. Тастап кетіппіз. Кеше. Қайда болдың дедіңіз? Кеше саяжайда болдым. Онда не істедіңіз? Не істегенімді айтайын? Жақсы. Бір тапсырсам ба? Жоба. Жұмыс. Соны істедім. Ол тапсырысты кімнен алдыңыз? Кенжеке, мәне. Әке, жүрейік енді. Кенжебек. Ал бе, ата. Мына жағдайды естігелі, құлағымнан саған атылған мылтықтың дауысы кетпейді. Бе, ата, бұл ауылда ол қалада атылған мылтық. Біріншісі осы төрт қабырғада жабулы үй қалды. Оны ұмытыңыз. Соны жабамыз деп, ұшытырып алған жоқпыз ба? Олар кешірім сұрады. Біз келістік, заңға бағынамыз ғой. Бірақ ағайындықпен біткен істің ешкімге зиян тимеген дұрыс. Уайымдамаңыз. Біз енді оны мәселенің анықтамасына көз жеткіземіз. Отырыңыз, әке. Біз біраз күн айналатын шығармыз. Мына жерді өзіңе тапсырдық. Сақ бол. Уайымдамаңыз, бе, ата. Жолдарыңыз болсын. Тағында сұрақтарыңыз бар. Расул туралы. Ол сізде жұмыс істей ме? Біз әріптеспіз. Оның өзінің жеке компаниясы бар. Қай тұрғыдан әріптесіздер? Өте мұқты маман. Кейбір жобаларды сонымен ақылдасамын. Қажет жағдайда. Жасатам. Қазір осыден жұмыс алып бет. Бір жобаны тез бітіріп беруге уәде берген еді.
Бірақ қазір уайымдап отырмын. Неге? Енді бір мылтықтың кесірінен дәл осындай жағдайға душар болады деп кім ойлаған? Ерте босайды деп үміттенемін. Расулдың өркен дәлелдермен қарым қатынасы қандай деп ойлайсыз? Мен көріп жүрген кезде өте жақсы болды. Үшеуі бірге тауға неге барғанын білесіз бе? Дәлел демалуға менен рұқсат сұрап жүрген. Ал өркенің не үшін барғанын білмедім. Мүмкін Дәлел шақырған болар. Ал Расул үйде қалып жұмыс істеймін деген. Бұрын өркен мен Дәлелдің арасында бір араздық болып па еді? Білмедім. Өркен менде тұрақты жұмыс істемейді. Қажет болғанда ғана шақырамын. Ал Дәлелді компанияның директоры қылғым келіп жүреді. Дәл осай болады деп ойламаппын. Әпке, еш ойымдамыңыз. Жасар ештеңе де істеген жоқ. Дәлелден хабар бар ма? Ол не білдіріп жүр? Ештеңе білдіргенде жоқ, жай түсінбестік болған. Сіз одамда өзіңіздің денсаулығыңызды ойласаңыз. Жасар сенімен кетіп еді ғой. Не істеді? Қанат шыныңды айт. Мен шынымды айтып отырмын, ештеңе де істеген жоқ. Үйіне қайтты. Өткенде бір қателікпен ұстап алып еді ғой, бұл жолы да солай қоя береді, көресіз. Кешіріңіз, науқас демалу керек. Жақсы. Қанат, сен бүгін біздің үйде бол. Жасарды босататын шығар. Дәлелде келіп қалар. Жақсы. Әке, сіз еш ойымдамаңыз. Екеуі де келеді. Сау болыңыз. Ол орынға басқа да үміткерлер бар ма еді? Өркен бір-екі рет айтқан. Бірақ оның мүмкіндігі дәлелдікінен төмендеу. Бәлкім олардың қайшылықтары осы жағдайдан болуы мүмкін. Қандай жағдай? Директорлықты айтам. Енді көз көрмегеннен кейін бірдеме деу қиын. Сол үшін бір-бірімен жанжалдасады деп еш уақытта ойламаппын. Жақсы. Уақытыңызды алсақ, айып етпеңіз. Егер де тағы да бір нәрселер есіңізге түсіп жатса, хабарласыңыз. Сау болыңыз.
Беда, ассалаумалейкум. Жәлел аға. Уағалейкум ассалам. Келіңіздер. Ал жаңағым ба? Жақсы, кіріңіздер. Келіңіздер, отырыңыздар. Ал сіздер келеді деп ешкім айтқан жоқ еді? Кім айтқан жоқ? Әкем? Жеңем байда. Ауруханада? Не дейді? Қалай? Дәлелді қалайда полициядан бұрын табуымыз керек. Расулды не істейміз? Ол мылтық үшін ұсталды. Басқа табатын айып болмаса, оны босатады. Мәселе сол. Мылтықта болып тұр ғой. Егер ана дәлелдің әкесі мен қорықшы бәрін айтып қоятын болса, маған да оңай түспес. Мен білетін Бегелді өткен істі бықсытпайды. Бізге ең қауіпті адам дәлел. Жігіттерді алып іске бересіңдер. Дәлел жердің тесігінде кіріп кетсе де, маған тауып әкеліңдер, барыңдар. Баламау, сендерге не болды? Лақтан мұнда неге әкеле береді? Оны менен емес. Алды мен өзіңден сұра. Ата, мен ештен істеген жоқ. Төбелескен де жоқ. Кана білет ата. Айтыңызшы оларға тез босатсын. Әкең жақта үйде отырсаң болмас па? Түн ішінде қаңғырып нең бар еді? Әкең енді өз үйіне өз келе алмайтын болды. Қашқан мен қайда барар дейсің? Сен құйып берші, көңіл күй жоқ. Қарызын дәл қайтармады ма? Жоқ, әлі қайтармады. Неге сен оған бекер берді? Соны айтсаңшы. Қалайсың, бауыр? Қай жақтан боласың? Бізге кішкене жетпей тұр еді, қосып жібер. Мынауың аз ғой. Кішкене қоссаңшы тағы. Ренжіме, бауырым. Бар сол. Тоқта, қайда барасың? Рүстем! Сонда Расул мылтығын ұмытып кеткені рас қой. Рас. Сол құрғырды баяғыда иесіне қайтарып берем керек еді. Демек сіз балаңызды заңсыз қару алып жүруіне себепкер болдыңыз. Иә. Солай болып отыр ғой. Енді баламның досы болған соң апарып бер деп тапсырғанмын. Мылтық деген тілсіз темір. Мені қинайтыны сол мылтықтың неге, не себепті атылғаны. Бізде сол жұмбақтың шешімін
шешуге тырысып жатырмыз. Неге? Мұндай қылмысқа не себепті барды? Мен соны білгім келеді. Сіз оның бір бөтен мінезін байқаған жоқсыз ба? Жоқ. Ауылға келді. Біраз күн қасыңызда бола тұрайын деді. Басқа мінезін байқағаным жоқ. Ал жұмыс бабында, отбасында бір шешілмей жүрген сұрақтары бар ма еді? Қарағым ай. Шынымды айтсам, мен сол баламен ашылып сөйлеспеппін де. Менің ең үлкен қателігім осы. Сабыр едіңіз, ақсақал. Жай ғана көрген, білгеніңізді айтып берсеңіз болды. Ол ересек адам. Өзі өмірі бар дегендей. Қылмыс жасауға да басқа себептер болуы мүмкін. Мүмкін. Әбден мүмкін. Адам аласы ішінде деген. Иә, дұрыс айтасыз, ақсақал. Уақытыңызды алып, мазаласа ғайып етпеңіз. О, не дегенің? Алда тағы да хабарласатын боламыз. Иә. Мен жүрейін бе? Әрине. Жақсы онда. Жақсы. Қасқырдатқан адам біліп отыр. Кім екен? Қайтыс болған жігіт дейді. Өркен. Байғыс бала. Зияны жоғанға бекер тиіскенін ай. Енді ажалынан себепші болып тұр ғой. Қан жібермейді деген осы да. Тек. Олай деме. Өз ағаңыңды басына бұл тегілген ұмытпа. Жоғында әке, дәлел табылайын деген ойым жоқ. Бұл күйге қалай түскенде білмеймін. Мүмкін басқа амалда болмаған шығар. Қалай дегенмен де, кісі қанын жүктеген ауыр күні. Ақ қарасын заң анықтар. Иә, мен де солай ойлаймын. Жаңа полицейлер мән-жай толығымен сұрады. Бұлай жұмыстарына мұқият. Қой, бар келін қан жағдайын білейік. Е, жүргіз. Негізгі адамдардың барлығы тергеу үстіне қатысты. Тауда жараланған әріптесімізден түсініктеме алдық. Тауға барған екінші адам туралы не айтасың?
Ол адам әлі белгісіз. Өркен қайтыс болды. Осы туралы дәлел білуі мүмкін деп ойлаймын. Дәлелдің баласы туралы анықтадыңдар ма? Ол біз үшін жұмбақ күдікті болып тұр. Ең қызығы бір емес, екі рет адам өлім болған жерден қолға түсіп отыр. Сәйкестігін анықтап жатырмыз. Қалай ойлайсың? Алдыңғы оқиғаның кейінгімен байланысы бар ма? Әбден мүмкін. Ол іс анықталуда. Осы оқиғаның қорытындылары талай нәрсені ашып береді деп ойлаймын. Ол үшін негізі күдіктіні қолға түсіру керек. Тергеу жоспарлары жасалуда. Арнайы топ іске кіріседі. Күдікті Расулдың тергеу барысы не болып жатыр? Расулды біз тек мылтықтың иесі ретінде ғана ұстап отырмыз. Басқа байланыс таппадық. Ал баланы не істейсіңдер? Тергеу аяқталсын, белгілі болады. Дұрыс. Бір рет болса, кездей соқты. Ал екі рет болса, алдыңғы оқиғамен кейінгінің арасы тым жақын. Сондықтан өте мұқият болуға тура келеді. Дәл солай. Айналасы бірнеше күннің ішінде екі өлім. Біріншісі заңсыз аң ату. Полицияны жаралау оқиғасы бар. Бұл істің соңында бір үлкен құпия бар. Дұрыс айтасыз, полковник мырза. Іс өте күрделі. Сондықтан тез арада шешеміз деп, шикі дүние жасап алмаңдар. Әр іске өте мұқият қараңдар. Құп болады. Тергеу барысынан тез арада хабар беріп тұрыңдар. Құп болады. Болсын. Жасашанға барып шықтық. Шүкір, жағдай жақсы екен. Қайдан жақсы болсын ата. Балаға оба болып кетті. Мұның барлығы сынақ. Ақ қара санықталар. Ең басы, өз денсаулығыңа көңіл бөл. Иә. Үйдің ұйтқысы әйел деген мықты бол. Рахмет ата. Келгендеріңізге рахмет. Сіздің ақылыңызды тыңдасақ, бұндай күйге ұшырамас едік. Өткеніңізге өкінбе. Бастарың аман болсын. Ата, жасар шықса, өзіңізбен бірге ауылға алып кетіңіз. Кішкене қасыңызда болсын. Ол тентектің тәрбиесіне дұрыстап көңіл бөле алмадым. Менің де кінәм бар. Сіздің ешқандай кінәңіз жоқ, ата. Қайта сіз бізді кешіріңіз. Кешіріңіздер, уақыттарыңыз аяқталды. Науқасқа демалу керек, ертеңде келсеңіздер болады. Жақсы. Қанат, адамның жағдайын жасап, асау қатын әзірлеп бересің ғой. Жоқ, маған бола алаңда ма? Өзің дұрыстап емдел. Рахмет. Тезірек сауығып кет. Біз арасында көзім екеміз келіп тұрамыз. Аман бол, қарағым. Жақсы, жазып кетіңіз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Отырғанымызға екі сағат болды. Осындай бекерден бекер уақыт өткізбей мүмкін кірерміз. Керек емес. Mm-hmm.
Амансыз ба? Есен сауымсыз. Келіңіз, отырыңыз. Сіз осында тұрасыз ба? А, жоқ, балам үйіне келіп едім. Ебесі, мен сізді бір көрген жоқ едім. Қалаға сирек келемін. Мен болсам келмегенде болар едім. Өзіңіз кештетіп шығыпсыз ғой. Елін күндегі әдетім. Үйде отырсам тұншығып кете жаздайым. Үйрен алмай жүрсіз бе? Үйрен көрінесі. Құдай ау. Тіпті мен үйге сыймаймын. Әбден шаршадым. Бұнда келгеніңізге көп болды ма? Бір жылдан асты. Жолдасым қайтыс болғаннан кейін балаларым қалаға көшіріп алды. Тіпті осы қалаға үйренбей ақ қойдым. Қайдасыз енді? Шыдайсыз да. Немерелер бар ма? Бар ғой. Солар ғой менің алтындарым. Бірақ солардың өздерінің әлемі бар. Сөздерінің жартысы қазақша, жартысы басқаша. Рас. Мен оның біріне түсінсем, біріне түсінбейм. Сол. Бәрі сол. Тек аман болсын. Бұл жерде өзіңмен қатар әңгімелесетін адам да жоқ. Бұлардың үлкендері өздері бір түрлі. Көршілеріңіз бар емес пе? Ой, Құдай, көршілерді айтасың ғой. Мына қарама қарса екесік бір-бірімен араласпайды. Ой, тоба. Ал, ауылға барсаң ғой. Қалаған үйіңе барып, шайыңды ішіп, әңгімелесіп отырасың. Ал бұл жерде адамдар тіпті жөнінді айтпайды. Қаланың тірлігі қауырт қой. Қарбалар жұмыс. Ол да әсер ететін шығар. Өзіңіз бес күн тұрсаңыз бәрін білер едіңіз. Кеше әлгі менің немерім жұмыстан келіп, әже далада бір кісі жатыр. Мас па жоқ әлде өліп қалды ма дейді. Ойбай, масқара. Мен сен неге соны көрмедім, неге полиция шақырмадың десем. Әжіп оны қайдым. Менімен бірге көрген адамдардың бәрлігі де қарасында кете берді дейді. Ой, сұмдыға, бұл не деген сұмдық десеш. Содан? Содан кейін балама. Мен айғайлап тұрып ұрыстым. Полицияны неге шақыртпадың дедім. Шақырттым. Жүрегім сезген ғой. Сөйтсем әлгі жатқан адамды біреу атып кетіпті. Құдай, өзің сақтай көр. Осы адам бір не болып бара дейін. Бақадай жұрған елдің ортасында бірін бір атып жатыр. Не деген сұмдық. Сұмдық. Барқыма, иманды болсын.